Ассаламу алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Абатаулар қатары барған сайын кеңей батыр. Мысалы, Амударя районының өзінен екі аймақ, яғни Қытай хам Жұмыртау ауыл бұқарлар жиынларында, бағдарламатикарында кейін көлемлі құрылыс абадаластыру жұмыслары алып барылмақты. Аймақта жолар асфальтланып, көшелерге түнгі жақтыландырушы үскенелер орнатылмақты. Электр хам табиғи газ таминаты жақсыланып, адамлар қолайлы жасау үшін шараятлар жаратылып атыр. Біздің қазіргі репортажымыз Абатаул бағдарламасының орнылану барысы хақында. Аймақлардың жол транспорт инфраструктурасы, инженерлік коммуникация тармақлары, һәм социалық тарау объектілерін рауаждандыру арқалы, халық үшін мүнәсіп абадан тұрмыс шарайатларын жарату мақсетінде. Абатаул бағдарламасы тек арында кен көлемлі жұмыслар алып барылмақта. Әсіресе республика прокуратурасы тарапынан түзілген іші топар тарапынан бұл жұмыслардың сапалы әмелге асырылуы қадағалап барылмақта. Жақында Қарақалпақстан республикасы прокуроры Амударя районындағы Абатаул мемлекеттік бағдарламасына кіргізілген Қытай һәм Жұмыртау ауыл бұқаралар жиынларында әмелге асырылып батырған құрылыс абадан Абаталастыру жұмыслары менен жақынан танысты. Жуапкер мекеме басшылары һәм аймақ тұрғынлары менен ұшасып, істің өнімдарлығын арттыру бойынша өз ұсынысларын білдірді. Адамлардың мұражатларын тыңлады. Райондағы Қытай ауылында жәмі 13 миллиард 942 миллион сомлық құрылысы оңлау һәм абаталастыру жұмысларын алып бару белгіленген болса, осы күнге шекен бағдарлама шеңберінде аймақтағы 3,193 километр ішкі жолларға құмшебін араласпасы төтеліп, 2,13 километр электр энергиясы тармағы жаңадан тартылды. Бір трансформатор орнатылып, 3,11 километр ирригация тармақлары жақсыланды. 1,11 километр пиадалар үшін жолар ісленіп, 28 дана түнгі жақтыландырушы шырақлар орнатылды. Сондай-ақ, бұл аймақтағы ауыл бұқаралар жиынының жаңа әкімшілік ғимараты да сапалы құрып біткерілді. Заманауи көріністе тарау уәкілдері үшін лайық жұмыс шараяттары жаратылған. Бұл орын халық қызметінде. Аймақта 60 шекке тәртіптегі тұрақ жайларды оңлау режилестірілген болса, әмелиятта 85 үй оңланды. Ауылдағы 45-ші салына мектепке шекемгі білмендіруші өлкемі 1990 жылда құрып пайдалануға тапсырылған болса, өткен жылар дауымында бақша жемаяты ішкім каниятлардан келіп шығып, өздері оңлап балалар үшін жарамлы ауқалға келтірген. Енді бағдарламатикарында бұл орында да капитал оңлау істері алып барылмақта. Ілгері 90 баланы қабылау мүмкіншілігіне ие бұл балалар бақшасында сапалы құрылыс оңлау жұмысларының жұмақлануы менен 120 баланы өз құшағына алады. Біздің Қытай ауыл бұқаралар жиынында бұндай абат қышлақ дәстүріне түшкен ішлердің дамилігіні көріп, халқымыз жүзе міннеттар болып, жүмледен бірінші Қытай ауыл бұқаралар жиыны үдеді абат дәстүр лайқасыға түшіші мұнасабеті білен ауылымыздағы әнче муаммалардың етелішіне сәбәп болды. Ичімлік суы муаммасы бар еді. Міне абат қышлақ дәстүріне түшкеннен кейін 2-3 нұқтада таза ичімлік суы тәшкіл қылынышы ахалымызға жүде қуанарлы хал болды. Айнықса мене пиядалар елекчесі, көчеміздің ярулықлар орнатылышы жүде әжайып болды. Енді Құда қалеса қалған ішлер ене давам етіп тұртты. Бұндан да көркем, бұндан да чырайлы болышыдан үмідуарымыз, мәхәлләміз күн күннен чырайы ашып барай атыр. Бұны үшін жүде кәтті рәхмет, әмеміз міннеттарымыз. Ахалынамыдан кәтті рәхметлер айтамыз. Сонда аймақларды абаданластыру үстілерменен бірге көкілеміз араластыру жұмысларына да айрықша әті бар қаратылған. Бағдарлама шеңберінде ажыратылған қаржылардың мақсетсіз сарплануы, талан тараж етілуі, құрылыс оңлау жұмысларының сапасыз ісленуі сияқты ұнамсыз жағдайлардың алдын алу мақсетінде жиын орайында прокуратура іші топары штабы күні түні қадағалау орнатқан. Ең асасысы бұл тәдбірлеріні, бұл құрылыс тәмірләш, абадаластырыш, халықтың тұрмыс дәрежесін жақсылаш үшін бізге ең асасысы 5 миллиард сом. Мәшһүр Қытай ауылы үшін 5 миллиард сомнан артық пұл мәблағлары хал етіп берілген. Бұл ажыратылған пұл мәблағларының мәнзілі сәрфленішін тәмірләш, ішлеріні сәмәрәлі тәшкіл етіш бойынша күллік назарат орнатылған. Бұл білен дәстүр дайрасыдағы ішлеріні сифатлы вә өз вақытта бәжәрілішіні тәмірлейміз. Үйренулер барысында осы бағдардағы бағдарламаға кіргізілген әрбір объекттің дұрыс таңлануынан басылып, объекттің құрып пайдалануға тапсырылуына шекемгі барлық басқышылар қадағалауға алынған. Ұлым аластырып айтқанда, Абатаул бағдарламасы ауылларда да қаладан кем болмаған шариат жарату арқылы абат мәнзілге айландыруға қызмет етпекте.
Осы жылдың 15-16 июль күнлері мемлекетімізде болып өткен орайлық һәм Кубла Азия аймақлық өзара байланыс, қауіп-қатерлер һәм имканиятлар темасындағы халықаралық конференцияда президентіміз кең түрде шығып сөйлеген еді. Онда қоңсы мемлекеттер менен тынышлық һәм достық, сенім және жақсы қоңсышылық қатынастарды бекемлеу, өзара пайдалы бірге істесуді кеңейту, конструктивтік саясат алып бару орайлық һәм Кубла Азиядағы барлық мемлекеттердің ұлы мәмілелері, сондай-ақ алда рауажланудың тикарғы драйвері болып қызмет ететін тұрақты сауда, экономикалық, транспорт, коммуникация байланысларын қалыптастыру мәселелері орын алды. Міне осы конференцияда президентіміздің баянатының мазмұн, мәнісін һәм ахметін кең жәмеетшілікке үгіт-насихаттауда орынларда ұшырасулар, семинарлар өткерілмекте. Өзбекстан Республикасы Милли гвардиясы, Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы, һәмде қорғау басқармасы қызметкерлерімен аймақлық оқу орайы тыңлаушылар арасында өткелген оқу семинарда жоғары оқу орларының профессор оқытушылары президентіміздің халықаралық конференциядағы баянатында атап өткен мәселелер хақында кең түрде түсініктер беріп өтті. Онда орайлық һәм Кубла Азия мемлекеттер арасындағы жедел һәм ашық сау бетлесу, үлкен сауда экономикалық және мәдени цивилизациялық потенциалымызды толық әмелге асыру үшін шексіз имканиятлар жарататын сенімім кәміл деп атап өткен еді президент. Яғни тигарғы уазипа сауда экономикалық байланысларды рауаждандыру, һәм өзара инвестицияларды көбейту үшін қолайлы шариятларды жарату, перспективалы санлы платформаларды енгізу, орайлық һәм Кубла Азия мемлекетлерін экономикалық рауаждандырудың локомотивіне айлануы керекілігі, шексіз мемлекетіміз аймағында бірге істесуде азық-ауқат қауіпсіздігін тәмилеу жолларын іздеу, қауіпсіздік һәм тұрақтылыққа, қауіп-қатерлерге қарсы күресуде күшлерді бірлестіру мәселесі орын алды. Ең тегарғысы әлбетте бұл жерде атап өтетін болсақ, оң үлкен ұсыныс кіртілді. Яғни не, бұл әлбетте ең алдыменен Өзбекстан Республикасының тек қана бұл конференциядан алатығыны бұл экономикалық, емеса бір социалық мәп емес, ал ең тегарғысы бұл сияси жағдайды жақсылау бойынша имканиятлар жаратылады. Енді атап өтетін болсақ, әлбетте бұл жерде ұсыныстардың барлығында ең алдыменен президентіміз өзінің сөзінде баянатында сол әйемгі уақытлардан басылып, сол 16-шы әсірлерден басылып, Афганистан арқалы Өзбекстан территориясына, Россия, Китай, басқа мемлекетлерге үлкен жібек жолы арқалы транспорт груз жүклерінің өткенін атап өтті. Енді бұл конференция не береді Өзбекстан Республикасы үшін? Өзбекстан Республикасы үшін ең алдыменен сол транспорт логистикасын рауаждандыру, кадрларменен алмасу, жоғары оқу орындарында біргелікте кадрлар таярлау мәселесіне тикар жаратып береді. Ең алдыменен әлбетте бұл жерде әдеттегідей һәр бір баянатында президентіміз жастар хақында, жастар мәселесіне тоқтап өтеді. Бұл жерде ем сол жастар мәселесі, сол жастарды жоғары оқу орнымен қамту мәселесі, олардың өз тұрмыста орнын табу мәселелерінде де тоқтап өткен еді. Ең тегарғысы әлбетте бұл, егер бұл жоғарыда келтірілген ұсыныстардың барлығы қабылданған жағдайда Өзбекстан Республикасындағы тек қана социалдық жағдай емес, ал азық-ауқат мәселелерін менен тәмилеу, сондай-ақ транспорт логистика мәселелері ұнамлы шешім табады деп сенеміз. Өзара байланысларды һәм аймақлық бірге әсесуді беккемлемей тұрып, бүгінгі күнде мемлекетіміз дұз келіп атырған қауіп-қатерлер һәм қарама қарсылықларды жеңіп болмай тұғынлығын терең аңлау уақыты келді. Біз абаданшылық һәм рауаждануға ерісу жолында біргелікте рауаждандыру перспективалары бойынша қатынастықларды іслеп шығуымыз зәрур деп атап өткен еді еліміз басшысы өз баянатында. Семинар дауында тарау қызметкерлеріне президентіміз баянатының қаншалық ахметлі екендігін һәм жауапкершілікті уазипалар жүктеп баратығынлығын атап өтті. Мұқаддес діни байрамларымыздың бірі құрбан хайты. Бұл күндерде халқымыздың бір-біреуге болған мехірі асады. Кем тәмеленген жәрдемге мұқтаж шаңырақларға деген ітібар және де күшейіп, халқымызға тән болған қайырлы істер әр қашанғыдан да көбірек әмелге асырылады. Республикамыз бойлап осындай қайырқомлық ілажылары дауам етпекте. Өзінде ең жоғары инсаниялық пазилетлерді жәмлеуші құрбан хайт байрамын республикамыздың барлық орларындағы сияқты Шымбай районы халқы да үлкен қуанышпен қарсы алмақта. Себебі ол тек қана діни байрам болып қалмастан, мехір мұрубет, бір-біреуге жәрдем, инсанларды ауызбіршілікке, шүкіршілікке шақырушы байрам болып та есепланады. Солықтан да бұл күндері район аймағында көбілеген қайырқомлық ілажылар әмелге асырылмақта. Қарақалпақстан Республикасы Бәндік һәм Минет қатынастықлары министрлігі, Шымбай районы әкімлігі тарапынан міне осындай қайырсақуаттық ілажылар әмелге асырылды. Олар район аймағындағы темір тәптерге кіргізілген, сондай-ақ жәрдемге мұқтаж шаңырақтарда болып, оларды байраммен құттықтап, жасау жағдайларымен жақыннан танысты. Сонымен бірге оларға өздерінің алып келген байрам сауғаларын, азық-ауқат өнімдерін тапсырды. Жәрдем беріп атырды. Сол жәрдемдеріне рахмет. Құрбан айтлық, атамыздың келтірген бұрынның байрам. Бір-біріге жәрдем береді құрбан айтта.
Хем енді құрбан айтқа жетгелі бірге 7 жылдарым. Район аймағында жайласқан Шымбай мүрубет майыплы оған шақсылар үшін ерлер интернат үйінде әзіргі уақытта 200-ден астам пұқаралар жасап келмекте. Оларға президентіміз әм үкіметіміз тарапымен басқалардан кем болмаған халда жақсы жасау үшін барлық мүмкіншіліктер жаратылған. Құрбан хайт байрамы күні бұл орын байрам сауғаларын алып келуші сақи инсаларменен толы болды. Өзбекстан Милли Тікленіш Демократиялық партиясы Қарақалпақстан Республикасы кеңесі, һәм осы партиядан сайланған Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңес, районлық кеңес депутатлары да мүрубет үйінде болды. Келген меймандар бұл орында жасаушыларды мүбәрек Құрбан хайт байрамымен қызын құттықтап, ең жақсы тілектерін білдіріп, өздерінің хайтлық сауғаларын тапсырды. Өзбекстан Милли Тікленіш Демократиялық партиясы Қарақалпақстан Республикасы кеңесінің барлық депутатлары Шымбай районындағы мына ерлер мүрубет үйіне келіп, ол жердегі мына болып отырған ағаларымыз һәм інілерімізбенен біргелікте сәубетте болды. Һәм олардың хал жағдайынан хабар алдық. Және өздеріміздің сол депутатлардың атынан сол байрам алды кішігірім сауғаларымызды әнем еттік. Хақиқаттан бұлардың жасап жағдайларын көріп шыққанымызда міне жүде бір қолайлы шариатларда мемлекет тарапынан һәмме шариат жаратылып берген, лекін бәрібір міне біздер әм келіп олардың аз да болса кеуілін алуға ерістік. Районда бұндай қарқымылық ілажылардың алып барлығы һәм діней, һәм инсаниылық жақтан алып қарағанда да көпшілікке үлгі етсең арзайды. Себебі олардың бұндай азғына ытыбары уақытша қиыншылықтарға ұшырап тұрған жәрдемге мұқтаж айрым инсандарға қуаныш бағышлап міннеттаршылық сезімдерін пайда етеді. Құрбан хайты күнлері социалық жәрдемге мұқтаж инсандарға жәрдем қолын созу, олардың кеуілін көтеру мұқадес күндерде әмелге асырылатын сауаплы істер қатарына кіреді. Сондай қайырлы істердің бірі Өзбекстан мұсылмандары қазиаты жанындағы Вах қайырқомлық жәмиетлік фонды тарапынан жақсы ниеттер менен құрбандықтар қылынып, оның сауабынан үміт еткен инсандарға тарқатылды. Құрбандық сауабы ұлы ибадат болып есепланады. Осы арқылы дінімізде өзара социалық жәрдемнің көмектің әхмиеті көрінеді. Құрбандықтың әйне бүгінгіде мүбәрек күндерде әмелге асырылуы болса, жәрдемге мұқтаж инсандардың кеуілін көтереді. Мүбәрек құрбан хайты менен халқымызға 3 бас қарамал сойып, республика бойынша 650 килограмм көш мақ өнімлерін тарқаттық. Соның менен бір қатары Нокс қаласында 190 шаңырақ, Нокс районы, Хожелі, Тақаташ һәм Кегейлі районларына һәм бұл құрбандық көштерін жеткізіп тарқаттық. Себебі Вах қайыр жамаат фондының негізгі вазипасы сол халқымыздың ұжтымай көмекке мұқтаж шаңырақтарына жәрдем беру, қолдау қуаттау мақсат вазипасы есепланады. Хайтылар көшелер тарқатылып жатырды, продукты беріп жатырды. Сол үкімет тарапынан бізге рахмет әмесіне. Бұндай қайырқомлық істер жәмиетімізде қалыптасқан мехір мүрубет, өзара құрмет һәм ауызбіршілік орталығын еледе бекемлеу, осындай игілікті істерді еледе кең ен жайдыру, сондай ақ жас әулетті милли діни қадіретлер менен үрпәдетлер дикарында отанға садық етіп тәрбиелеуде айрықша әһмиетке ие. Екі мың отызыншы жылға дейін мектепке шекемгі болған жастағы балалардың 80,18%-ын балалар бақшасына қамту. Елімізде міне осы көрсеткішке ерісу жолындағы істер дауам етпекте. Бұны республикамыздың барлық аймақтарында жаңадан бой тіктіріп пайдалануға тапсырылып отырған мектепке шекемгі білімлендіру жөлкемдері мысалында да көруіміз мүмкін. Білімлендірудің дәстепкі басқышы болған мектепке шекемгі тәлім тәрбияға қаратылып отырған айрықша ітібар айдын келешегімізді жаратушылар болған перзентлеріміздің білімлі һәм һәр тәрепілемен жетік инсандар болып, жетілісу үшін әмелге асырылмақта. Жәмиеттің бірлемші һәм ең ахметлі тарауы болған мектепке шекемгі білім берудің сапасын жақсылау республикамыздың алыс аймақлары, шеткі ауылдары тұрғынларының перзентлерінде балалар бақшаларына қамтып алу бағдарындағы істер нәтижелі түрде әмелге асырылмақта. Шаңырақта ең үлкен машқала бұл перзент дүнияға келгеннен кейін басланады деген екен данышпанларымыз. Сол айтқанындай мектепке шекемгі білімлендіру министрлігінің жөлкемлестірілуде миллионлаған балаларымыздың келешегін ойлап ісленген сауаплы істердің бірі болып табылады. Сол қатарда 2017 жылы министрлік жөлкемлестірілген уақытынан басылап, балалардың қамырау көрсеткішлерін тез пәтпенен көтеру бойынша бір қанша ұнамды жұмыстар Қарақалпақстан Республикасында әмелге асырылды. Бүгінгі күнге келіп, мүсілі көрілмеген дәрежеде
балалар қамырау көрсеткіші 28%-дан 71%-ға жеткерілді. Қаралпақстанның ең ұзақ райондардың шеткі Шұқырқақ поселкасына, Қаралпақстан поселкасының ең ұзақ жерлерінде де үйбақшаларға ашылуға ерісілді. Бір айдың өзінде Қаралпақстан республикасында 200-ден аслам үйбақшаларының өзі ашылды. Мемлекеттік бақшаларды салу, оларды көбейту әлбетте жүдә қиын. Бұған да жылдар кетеді. Сол үшінен балалардың қамырау көрсеткішін тез бәтпенен өсіру үшін үйбақшаларын көбілеп ашуға ерісіп атырмыз. Биылдың өзінде Қаралпақстан республикасында 500-ден аслам үйбақшаларыменен толықтырып барамыз. Бұрын енді мектеп кешен білімлендіру мекемелері бір тәрбие ошағы сипатында қолданылған болса, қазір бұл білім һәм ілім ошағына айланды. Саламат Генофонд жеті қанегелер мектепке шекемгі білімдендіру шілкемлерінде қалплесуін есапқа алып, бұл білім дәргайларында бүгін тәрбия әсілерменен бір қатарда балалардың қабілетін раважландыру, олардың спортқа, музыкаға, шет тілерін үйренуге болған қызығушылығын арттыру мақсатында әр қилы дөгереклерді шілкемлестіру ілажыларына да айрықша кеуіл бөлінген. Балаларымыздың бір 9-10 сағат уақыты бұл бақшада өтеді. Сол үшінам бақшада өткен үшін бүйерде тәрбия менен қоса біз білім, һәм ілім сырларын, оларды білімін раужландыру үшін 5 орайларымыз, орай дегеніміздің өзен балалардың сөмектеп кешекемгі жаста біз оларды кәсіпке бағдарлап барамыз. Мектеп кешен білімдендіру мекемесінде кәсіплеріне өзі 5 орайда балалар күні бойы ойнап, қайсы орайда көбірек ойнаған болса, спорт орайында ма, ямаса музыка орайында, тіл орайында, қайсы орайда ойнаған болса, балаларымыздың келешекте қайсы дір кәсіпке ұқыбы бар екен, біз сол жастақ біздерге анық болады. Да? Сол үшінам қазір міне бұл үстінде де көп жұмыслар алып барылы атырпты. Білімлендірудің дәсілікі басқышылары мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлерінен басланар екен. Бұл басқышқа еліміздегі балаларды толық қамтып алу бағдарындағы ләжлар дауам етпекте. Әлбетте бұл үсілердің нәтижелі әмелге асыруда балалар бақшаларын шөлкемлестіру айрықша ахметке ие. Мемлекеттік балалар бақшалары менен бір қатарда шаңарақлық мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлерінің ашылып пайдалануға тапсырылуы да алыс аймақлардың тұрғынларының перзентлеріне мектепке шекемгі тәлім-тәрбияны беру мүмкіндігін жаратпақта. Қожайлы районында міне осындай және 5 үй бақшаларының шөлкемлестірілуі сөзіміздің дәлелі. Білімлендіру мекемелерінің бірі райондағы Жанқоңырат Макан Бұқаралар жиын аймағында жайласқан болып, жеке шеріклік негізінде шөлкемлестірілген бұл шаңарақлық балалар бақшасының ашылуы тұрғынларды үлкен қуанышқа бөледі. Балалар бақшасында барлық қолайлы шараятлар жаратылған. Соңғы жылдары мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемлерінің қызметін жақсылау, ең алдыңғы сыртел тәжірибесін енгізу, әр тәрепліме заманауи система жарату бағдарында әмелге асырылып отырған жұмыстардың нәтижесінде райондағы мұстақылық ауыл бұқаралар жиын аймағынан 25 баланы тәрбиелау мүмкіншілігіне ие Мехрибан атамасындағы шаңарақлық мектепке шекемгі білімдендіру шілкемі пайдалануға тапсырылды. Топар бөлмелерінде жаратылған қолайлықлар әрбір баланың қабілетін есепке алып, олар менен шұғылану мүмкіншіліктері ата-аналарды да қуанышқа бөлемекте. Мұстақалық ауыл бұқалар жиында міне 9000-нан астам халық жасайды. Бүгіректе бұндай балабақша жоқ еді, мұтажлігіміз бар еді. Міне еліміз, халқымыз осы балабақша ашылып отырғанында қатты қуанышта. Сондай ақ райондағы Саманкөл, Құмбыз бұқаралар жиынларында да үй бақшалары пайдалануға тапсырылды. Әлбетте балалардың саламат һәм білімлі жетік инсандар болып жетілсуінде бақша тәрбиесі жүдә ахметлі орын тұтады. Бүгінгі күнде келешек әулеттің білімлі һәм жетік инсандар болып тәрбиелану үшін жаратылып отырған міне осындай мүмкіншіліктер ертеңгі күні өзінің ұнамлы нәтижесін беруі табиғи. 2019 жылдан басылап бүткіл дүния жүзі халқыларын тәшвішке салып кетірген коронавирус инфекциясына елімізде 1,5 жылға шамалас уақыттан берілі қарсы күресу ләжлары әмелге асырылмақта. Көплеген мемлекеттерде вирусқа қарсы вакциналар ойлап табылды, һәм қазіргі уақытта олар бұқараларды COVID-19 инфекциясына қарсы емлеуде қолданылмақта. Елімізде де вакцинация істері алып барылмақта. Бұл ләжларға 18 жастан жоғары болған бұқаралар қамтып алынған. Мемлекетімізде апрель айынан басылып, вирусқа қарсы вакцинация жұмыслары басланды. Дәсілеп 65 жастан жоғары болған нұраниларға медицина, білімдендіру тарауларының қызметкерлеріне вакцинация ләжлары алып барылған болса, бүгінгі күнде 18 жастан жоғары болған бұқараларды емдеу ісілері дауам етпекте. Пайтақтымыздағы 4-ші саңлы шаңарақ поликлиникасында болғанымызда вакцина алу ниетіменен келген тұрғындардың көпшілік екенлігінің куәсі болдық. Коронавирусқа қарсы Қытай вакцинасын алған едім. Бүгін үшінші турға келдім. Бірінші турын
18 майда алдым, 2-сын 18 июнда, бүгін 3-ші турға келдім. Әр вакцина алғанда өзімді жақсы сездім. Мында температура, аллергия берген жоқ. Бүгін мен 3-сын алып атырпан, коронавирусқа қарсы. Жәрдем береді деп ойлаймын. Енді әрбір адам өзінің денсаулығы үшін вакцина алу керек. Біз коронавирусқа вакцинаны алып тек қана өзімізде емес, атап-тағыларымыздан қорғаймыз. Коронавирус вакцинасы апрель айынан бастап салынған болса, бізде ол кезде AstraZeneca вакцинасы, Спутник вакцинасы, Viva вакцина, әм Қытай-Өзбекстан совместный вакцинасы салынды. Вакциналар қайсы мемлекетте істеп шығуына қарамастан, оның тәсірі иммунитет пайда болуы бірдей болады. Қазіргі Өзбекстан-Қытай вакцинамыз 3 турдан салынады. Бірінші, екінші, үшінші тур. Әм, осы 3 тур шаншылып болғаннан кейін сертификат беріледі. Вакцина алуға келген әрбір бұқара бірінші нәубетте дізімнен өтіп, соң медициналық тексерулер алып барылады. Қан басымы, дене температурасы өлшеніп, соң шаншу ісілері әмелге асырылып жатыр. Коронавирусқа қарсы вакцинасын бірінші турын өткен айда алдым. Телефоннан SMS хабар келді. Сол себепті мына екіншісін алуға келіп отырып, сол вакцинаны бәріміз қорықпай алуымыз керек. Ешқандай кері тәсірі жоқ. Иммунитет қалыптасады. Емлеу профилактикалық мекемесі 7 мақам бұқаралар жиынында жасаушы тұрғынларға медициналық қызмет көрсетеді. Аймақта 18 жастан жоқары болған 26 мыңға жақын тұрғынлар бар болса, бүгінгі күнге шекем олардың 4 мыңнан асламы вакцинация ляжларында қатынасқан. Мемлекетімізде су ресурсларынан пайдалану механизмін түптен реформалау, оларда нәтижелі пайдалануды тәмелеу, экономика тармақларында су үнемлеуші технологияларды енгізуді қолап қуатлау, сондай-ақ суғарлатқан жерлердің мелиоратив жағдайын жақсылау бойынша көплеген ләжлар әмелге асырылмақта. Бұндай ләжлар ауыл қожалығында қолайлы агробизнес орталығын һәм жоғары қосымша құн шынжырын жарату, инновациялар һәм агроқызметлер системасын кеңінен енгізумен бірге аз минет есабынан дейділенген нәтижеге ерсуге бағдарланған. Хабаршымыз Қанлыкөл районынан сөз етеді. Қанлыкөл районында биылғы 2021 жылда 4320 гектар майданға шегіт егу режелестіріліп, әмелде 138 дейхан фермер қожалықлары тарапынан 3892 гектар майданға шегіт егілді. Сонан біреуі кластер ұсылына өткен. Районда биылғы жыл үшін жәмі 399 гектар майданға суды үнемлеуші технологияларды енгізу бойынша фермер қожалықлары менен шартнамалар түзілген. Сонан 9 фермер қожалықлары тарапынан жәмі 399 гектар пақта майданларына тамшылатып суғару үскінділерін, әмі 18 дана мембрана хаузлерін құру ісілері алып барылды. Қанлыкөл районы жаңа қала ауыл бұқарлар жиынындағы Генжебек фермер қожалығы алдынлары пақта майданы һәм ауыл қожалығы егілерін суғару ісілерінде су тамтаршылығынан көп қиналатын еді. Биылдан басылап 650 миллион сомлық тамшылатып суғарушы жаңа технологияны іске қосты. Технология өзінің көплеген абзалығы менен, яғни атыз басында адам минетін аз талап етуі, басқарудың ақуайлығы менен фермер дейхалар үшін ахметлі. Біздің Генжебек фермер қожалығымыз 2004 жылдан бері пақта һәм ғалле бойынша үкімет ережелерін орылап келіпті. Міне биылғы жылы президентіміз тапсырмасы менен суды тежемлеу үшін 650 миллион кредит алып, технология үскінелерін әкеліп, орнатып, суғару жұмыстарын алып барып жатырмыз. Төгінді бәрін судан жібереміз. Әм суды жүді жақсы экономлайды екен, қол минеті азаяды. Бұрынлары суды бір гектарға 5-6 адам жүріп, 3-4 күліп суғаратын едік. Әзір мұна жаңа технология арқалы бір күнық менен 5-6 гектар жерді суғарамыз. Бұның әхметлері жер жарылып кетпейді, барқылы ызғарылап тұрады. Әм төгін нелерді өзімен жібергенсін тез ырауажланады, тез көрекке отырады, әм пақтаның отақ басып кетуінен сақлайды. Әзіргі күнде пақталарымыз 5-6-10 көрекке дейін байлады. Әм көреклер жақсы. Күзде бір бәлен қырман болады деген ниеттеміз. Бүгінгідей әрауажланған дәуірде ауыл қожалық тарауында да заманагой базар механизмлерін енгізу, басқарудың заманагой системаларын әрауажландыру, сондай-ақ экспорт потенциалын арттыру бойынша үзбе-үз реформаларды әмелге асыруда тамшылатып, һәм жауылатып суғарушы технологиялардың енгізілуі әхметлі болмақты.
Соңғы жыларда мемлекетімізде су тәминаты системасын рауажландыру арқалы алыс аймақларда жасаушы халықты һәм социалық объектлерді таза ішімлік суы менен тәмелеу бойынша көлемлі жұмыслар әмелге асырылмақта. Бозатау районы Көксу ауыл Бұхаралар жиын аймағында жайласқан Улума білім беру мектептерінде су тәминатын жақсылау бойынша да алып барылып атырған жұмыслар дыққатқа лайықлы. Бұл хақында хабаршымыздың репортажында танысасыз. Мамлекетімізде дәстүрі емес энергия дәреклерінен бірінші нәубетте құяш энергиясына пайдалануға үлкен ітібар қаратылмақты. Әсіресе арналы жойбарлар текарында құяш панеллері жәрдемінде халықтың ішімлік суға болған талабын қанатландыру үләжілары амелге асырлып, бұнда емкенетлерден районның ең шет қаймақларынан есапланған Көксу ауыл бұқаралар жиыны халқыда нәтижелі пайдаланбақта. Аймақтағы 13-ші салы Улыма білім беру мектебіне 27 метр тереңлікте жер асты суын алу үшін құдық қазылып, Улыма қуатлығы 320 киловатт болған 7 құяш модулері, Улыма қуатлығы 2,124 киловатт болған монокристалл құяш панеллері, һәм Улыма көлемі 400 литр болған суды ыстушы 5 монокристалл құяш батареялары орнатылды. Нәтижеде осы құяш панель арқалы су насослары әрекетке келтіріліп, электр энергиясын үнемлеуге һәм мектептің, қала берсе осы орынға жақын аймақта жайласқан ауыл тұрғыларының санитариялық таза ішімлік судан еркін пайдалануына тиһар жаратылды. Сондай-ақ мектепке сағатына 500 литр таза ішімлік суын іслеп шығаратын бір комплект үскенелер һәм суды тазалау процесінде қалған дұзлы суды суткасына 600 литр гипохлорит натрий дезинфекциялаушы сұйықтығына айландыратын электролиз үскенелері де орын атылды. Өткен жылы сол пандемия дәуірі болуына қарамастан, экономиканы тұрақтастыру қоры есебінен мектебімізді құрылыс жұмыстарын алып бару үшін 2 миллиард 200 миллион сом ақша қаратылған болып, бүгінгі күнде мектебіміз бір таза мектеп есебінде қайтадан құрылды десек қателеспейміз. Міне сонымен бірлікте Бірлескен Милеттер Шүлкөмінің рауажандыру бағдарламасы жәрдемінде мектебімізге құяш батареялары құрылып, сол арқалы жер асты суын шығарып, оны дұштатығын су үскенелерден құрып берді. Міне тек мектеп емес, мектептің атырапындағы қожалықлар, 20-25-тегі қожалық бүгінгі күні сол дұшшы судан пайдаланып, президентімізге, район басшыларына өзілерінің мінетаршылығын білдіріп атырыпты. Мектеп қапталында құрылған мына ыстық қанамыз бар. Бұған мінекей сол суық күлдерім, бұны сол жылы су менен ысыту мақсетінде де құяш нұры жәрдемінде қыздырылатын аристоным құрып беріп, мектебіміз бір бүгінгі күнде бір заман талабына жауап беретін халға келіп тұрыпты. Заманауи технологиялар арқылы халықтың тұрмыс сапасын тәмилеуге қаратылып отырған бұндай әләжлер көксулы бұқаралардың таза ішімлік суынан еркін пайдалануына тиһар жаратып, олардың келешегіне болған бекем сенімін арттыруға да қызмет етері анық. Темір дәптер, хаялар, жаслар дәптерлері, бұлар социалық, экономикалық, хуқи, психологиялық қолап қатлауға, білім һәм кәсіп өнерге зәрурлігі һәм қалеу болған жұмыссыз хаял қызлар. Жаслардың машқалаларын анықлау, олардың шешімі жолында, әмелі жәрден беру, қадағалау алып бару бойынша мағлұматлар базасы. Әзіргі уақытта бұл социалық дәптерлер тізіміне кіргізілгенлерге көрсетілген әмелі жәрдемлердің арқасында олар өзін өзі жұмыс пенен беймәлел тәмелей алатығын дәрежеге жетіп, дарамат терегіне ие болмақта. Келесі репортажымызда сондай хаял қызлардың жұмысы пікірлері орын алған. Халықтың социалық, экономикалық жағдайын жақсылау бағдарында қалыптастырылған система негізінде бүгінгі күнде хаяллар дәптеріне екі һәм бұндан артық мәселелерін шешу үшін кіргізілген хаяллардың барлық мәселелері толық шешілуі дәптерден шығаруға тикар болады. Басқаша айтқанда, олар өз жолын тауып, дарамат дерегіне ие болса ғана белгіленген уазипалар орланған есепланады. Нөкс қаласы Байтерек мәкәм құралар жиыны тұрғыны Райхан Ембергенова да міне осы социалық дәптерді зіміне кіргізілген еді. Енді ол қалалық мәхәлле һәм шаңырақты қолап қуатлау бөлімі және бір қатар ұйымлар тарапынан көрсетілген әмелі жәрдемнің арқасында істелмелікке оқытылып, коммерциялық банктен алған 36 миллион сомлық жеңілетілген кредит есабынан өзін өзі бәнт етіп кондитер өнімлерін ислеп шығарып баслады. Бұрын үйде өзіміз кішкене печкада ислеп шығарып, пандемия аумағында отырмай магазиндерге тарқатып едік. Содан кейін барып ойластым, мен бір үлкен оборудованиелер алсам,
бір жайынды қойса, маған содан бір жәрдем бересіп етіп, мұражат еттім. Махалемске барып, олар қолап қуатылады, маған көмегілесіп, Халық банкіден сондай оқу басланды деді, сертификат оқуына оқыды, қаял қызлар менен біркелікте. Сөйтіп, бір ай ішінде оқып, үйреніп, бизнес планлар үйрендік, сертификатқа ие болдық, бейпол берді. Біздерге 40 айыл болып алдық. Жақсы шарайатымыз, әдеу тікленіп атырыпты, бұрынғыдан әдеу жақсы маң, жұмысыз ба деп, қайжырге неғысам екен деп жүрмеймен, азаннан кешкен дейін бандпен. Енді өзімнің ойым сондай бір кеншеклер бар, енді жұмысыз отырған айылдер бар, кішігірмер, енді жаңа басылап атырман ғой, құда қалесе үлкейтіп ашып, со кеншеклерді жұмысқа үйретсем, дараматларымыз әстен-әстен көбейіп атырыпты. Кеше енді үлкен балама март айында мұражат етіп едім барып жасылар орайына, оның оқытып, сертификатын алдық. Микрокредиттен енді кешеден басып тауықларымыз келіп атыр. Оны алғандағы мақсатым тауығымның маекілеріменен өзіміздің іске қосу. Халқымызда ата білімлі болса, перзент білімлі болады. Ана білімлі болса, міллет білімлі болады деген жақсы сөз бар. Бекарға президентіміз де аял қызларды қолдап-қуаттау, оларды істілермен етуге айрықша ітібар қаратып, әмелей жақтан қолдап-қуаттау мәселесін ортаға қойғаны жоқ. Бұның негізі міне ұсындай. Шаңырақларда сол арқалы жәмиетте социалдық, экономикалық орталықты жақсылауға қаратылған. Беруне районының Абай ауыл қоралар жиыны район орайынан алыс аймақлардың бірі. Анығырағы 35-40 шақырым қашықтықта. Ауыл хайыл қызларының тұрақлы жұмыс орларына ие емес екенлігі, ең басысы олардың менетке болған мүнәсібеті, өнерге деген ұқыбы айрықша болғалығы үшінде бұл жерден тігушілік цехы іске қосылды. Райондағы ірі тігушілік қарханаларының бірінің филиалы. Көп жастарымыз жұмыссыз. Темір дәптерге кірген, әйелді дәптеріне кіргізілген, солардың бос отырған үйде жұмыссыз қалған әйелдер жұмыспен тәмендену үшін Беруне ауданымыздағы Астрофит текстилдің филиалы ашылды. Қазір неше әйел қыз берді жұмыссыз бақытты? Бұл жерде 25 әйел қыз әзір жұмыспен тәмендеді. Ауданға алыс себебі 35 километр. Сондықтан ояққа барып келіп неғылы қиыншылықты отырады. Январда ашылды, істеп атыр қыздар. Үш білен бәндіміз қызлаға жүріп құнарларды үйретіп, түкөчілік құнарды, әмін қызы кәрі құнарды. Нелерді тігіп атырыз сәзір? Талап қандай? Азы язық сөзі. Олы ақалдан кеген сөйлер сәлі. Детекстені де формамыз бар. Текстиль қарханасынан әзір бұл арналы киімдер, иә? Бұл бұйыртпасы. Бұдан тысқары сол аймақтағы әйел қыздардың киім кешектерін тігесіз. Енді сыр болмаса, бір көйлекті тігу қанша болып жатырсыз сіздерде? Көйлектің өзі 20 мың болады. 20 мың. Қасыма десем 23 мың. Қаматамыз. Әзір мысал үшін сіз өзіңіз бір айда қанша дарамат аласыз? 800 мыңнан зияды, 900 мың. Айлық қаласыз ба, күнделікті? Айлық қаламын. Болады, өзіңізге кетеді. Социалдық дәптерлердің қалыптастырылуы менен аймақтарда машқалалар міне осылайша ізбе-із өз шешімін тауып бармақта. Әрбір аймақтың мүмкіншілігі үйренілген халда зәрліктерден келіп шығып әлбетте. Дүрітушілік жәмәтіміз менен біргелікте сіздің нәзіріңізге ұсынбақшы болғанларымыз осылардан ібарат еді. Алдында сіздерді ауа райы жөніндегі мағлұматлар күтпекте. Келесі эфир арқылы көріскенше сау саламат болыңыз. Қарағалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 22 июль күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып, жауын-шашын болуы күтілмейді. Самалдың бағыты шығыстан секундына 8-13 метр тезлігінде еседі. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнде 21-26 градус жылы, күндіз 36-41 градус ыссы болады. Мойна, Қоңырат, Хамбозатау районларында хауаның температурасы түнде 20-25 градус жылы, күндіз 36-41 градус ыссы болуы күтіледі. Қанлыкөл, Шоманай, Хожелі районларында хауаның температурасы түнде 21-26 градус жылы, күндіз 35-40 градус ыссы болуы күтіледі. Тахиатас, Кейелі, Хамнюкс районларында хауаның температурасы түнде 21-26 градус жылы, күндіз 35-40 градус ыссы болады.
Тақтагөпір, Қараөзек, Қамшынбай районларында хауаның температурасы түнде 20-25 градус жылы, күндіз 36-41 градус ыссы болуы күтіледі. Амударья, Бируни, Еліқала, Хамтөрткіл районларында хауаның температурасы түнде 22-27 градус жылы, күндіз 35-40 градус ыссы болады. Пайтақтымыздың ұқыс қаласында хауаның температурасы түнде 24-26 градус жылы, күндіз 37-39 градус ыссы болады.